Енді алғашқы рет продюсер қызметін атқарған қалай екен? Өте шүкір Аллаға. Енді продюсер болып, енді бір құдай өзі бейтіп бере салды ғой енді. Мен негізі ондайға ниеттеніп, бір мансап болып, осындай атақ болсын деген ниет болған жоқ. Жолдар бейтіп-бейтіп алып келді де, аяқ астынан продюсер болдық қой, мен өзім де түсінбеймін негізі. Үйдегілер де серьезно сөйлесіп мен қазір уже. Маған мама да тіке шықпайды маған қазір уже. Жалпы Мадина ханым, сіз баяғыдан бері негізі серіктестер, партнерстер сахнада, иә? Ақболат продюсер болғалы бері өзгерді ме? Шындығыңызды айтыңыз. Қайтейін енді. Жасылап ойланып алыңыз. Продюсер болғаны вообще? Біз негізі 2015 жылдан бері партнеріміз ғой. Аха. Енді қазір фильмнің продюсері болғалы еш өзгерген жоқ. Еш өзгерген жоқ. Не деген интрига, не деген бұл актерлық керемет. Мадинаға қош келдіңіз, білдіріп қойыңыздар. Ақбота Нұр, сіз қалай ойлайсыз? Қалай таныстық? Әлі сол қалпы. Бірақ енді арасында бар адам менсінбейтін, өзінен төмен санайтын десең. Адам менсінбейтін жер деген жері қай жерден байқалады? Негізі бәрі әзіл әзіл болсын деп айтып жатқан. Сіздердің көңіл күйлеріңізді көтеру үшін. Жалпы мен таныған Ақболат. Ой, көңіл күй көтеріп қалды екен дейді, ә? Сол Ақболат. Енді жаман жаққа қарай бұрмаламаймыз деп ойлаймын. Енді сіздердей тұрған, сіздердей ағалары бар, біздердей достары бар кезде бұл кісі асқақтап кетпейді деп ойлаймын. Негізі Ақбота мойшын құдалық жүргізсе өлтіреді екен негізі. Енді құдай сақтасын, Масаттан қолда мен премьерді өзім сезіндім, бүйтіп анандай. Енді КВН-мен бір буымызды шығарды, құдай өзі дайындаған сияқты, содан кейін бір театр болды. Содан кейін кинодаға келген кезде андай бір, енді 21 жасында болса осы оқиға, андай масоқ болуға болатын еді. Енді қазір құдайға шүкір енді 30-дан астық түсіндік, енді айналамыз танимыз, үлкенді кішіні барлығын түсініп тұрқы, жолымызды білеміз. Құдайға шүкір енді ақша түскеннен кейін бірақ өзгеріп кетуі мүмкін. Мен сіздерге гарантия бере алмаймын десем.